brings you down. Preventing the pines, dissuading the doubts, removing the chance of ever being found out. Time goes take two, so they tag team till tomorrow. The warmth of the old, the thrill of the new, but he won't be told. Grapple, get a grip, quick, don't slip tonight. No Stone Cold Steve, old man in tights. But there's a one, two, three, when your conscience pins you down. You can come at it with a drop, kick is quick to scar. Internal tussle is an old bar. You are the wrestler, and your conscience pins you down. I bet everyone's been a wrestler before, until you find out that you can't have them all. I bet everyone's been a wrestler before, until you find out that you can't have them all. I bet everyone's been a wrestler before, until you find out that you can't have them all. I bet everyone's been a wrestler before, until you find out that you can't have them all. So if you grapple, get a grip, quick, don't slip tonight. No Stone Cold Steve or men in ties. But there's a one, two, three, when your conscience pins you down. You can come at it with a drop, kick is quick to scar. Internal tussle is an old bar. You are the wrestler, and your conscience pins you down. Бүгін елімізде үлкен жалпыұлттық мереке, Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті күні, оңтүстік Қазақстан өңірінде Шырайлы Шымкент қаласында оңтүстік футбол академиясы ашылуда. Өздеріңіз білесіздер, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бүкіл қазақстандықтардың алдында үлкен тапсырма қойды, үлкен міндет қойды. 2023 жылға дейін осы спортпен, дене шынықтырумен айналысатын қазақстандықтардың санын 2023 жылға дейін 30%-ға дейін көтеру керек деген. Осы академия, осы елбасының тапсырмасын орындауы, біз бұл академияға Испаниядан 5 жаттықтырушыларды алып келдік. Барселона академиядан олар шілденің 15-нен бастап 655 баланың ішінен 66 ең жақсы өнерін көрсеткен жұлдыздар үш топқа бөліп, бірінші қыркүйектен сабақты беріп жатыр. Бүгін мінекей осы академияның салтанатты ашылуы, осы академияның ашылуымен барша оңтүстік қазақстандықтарды, шымкенттіктерді құттықтаймын. Осы академия менің ойымша елбасының атынан шымкенттіктерге, оңтүстік қазақстандықтарға үлкен сыйлық. Благодаря, что наш президент Назарбаев, кстати, сегодня ему его праздник и праздник всей страны, честь первого президента. Вот. И как-то символично получается, что в этот же день и открыли академию в Чимкенте. Вот. Поэтому это положительный момент, и я думаю, в конце концов он даст результат. Мы очень рады и счастливы, что благодаря нашему президенту Нурсултану Абишевичу Назарбаеву вот открылась Академия футбола. И мы очень рады, что благодаря ему наши дети будут учиться грамотно играть в футбол. Ребенок у меня играет, поступил в Академию. Играет за 2002 год, он является капитаном команды. Но, естественно, я очень хотела бы поблагодарить руководство, в первую очередь президента нашего, это Нурсултана Абишевича Назарбаева, руководство ФФК, что первая академия по Казахстану открылась именно у нас в Шымкенте, в Южно-Казахстанской области. Бүгінгі президент күніне барлықтарыңызды құттықтаймын. Бізді бүгін президент күніне бізге үлкен сыйлық жасады. Сондықтан біз оған өте қуаныштымыз. Барлық адамдарға
бізге үлкен сыйлық жасады. Со тренерлермен біз жақсы тіл табыстық, тренировкалары өте жақсы. Хотелось бы выразить огромную благодарность, конечно же, федерации, руководству Федерации футбола Казахстана за ту поддержку, которую оказывает в развитии футбола, и в частности, я могу сказать, наверное, основная заслуга это Федерации футбола Казахстана при поддержке, конечно же, областного акимата южно-казахстанского. Сегодня вот открылся первый в республике, первая академия футбола Оңтүстік. И я больше чем уверен, что тот неимоверный труд, средства и количество когда-то перейдет в качество, и они непременно помогут в улучшении нашей национальной сборной. И, desde luego, para nosotros está siendo una experiencia maravillosa. То есть, в первую очередь, я хотел поблагодарить, то есть, хотел поздравить казахстанцев с этим замечательным праздником, хотел поблагодарить президента, хотел поблагодарить за все, потому что это страна, которая приняла меня с открытыми руками. То есть я очень доволен здесь находиться, я очень рад с ним, моя семья тоже очень довольна здесь находиться. И думаю, что это все будет идти снизу, получается, сверху вниз, получается, что все, абсолютно все жители Казахстана будут такие же доброжелательные, такие же открытые, как и ваша страна, как и все, кто во главе вашей страны. Без осы академия нашлығын күттік, бәріміз түстік енді, бәріміз қуаныштымыз, енді болашағымыз жақсы болады деп ойлаймыз. Мына келіп отырған испанцыларға рахмет. Осылардың арқасында жақсы футболист боламыз деп ойлаймыз. Шын мәнінде де олардың істеп отырған тренировкалары бізге ұнап жатыр. Бәріміз ойынымыз өзгеріп, тренировкалары қызық болып жатыр. Енді рахмет осының, біз өте қуаныштымыз осы күнге жеткенімізге. Бұл академияны президент күніне ашылды, сол президент күніне құттықтаймын және академияның ашылуымен құттықтаймын.